432 есепте 7,2 килограмм емдік шөпті әрқайсында 8-1 килограмм шөп болатында етіп, неше пакетке салуға болады дейді. Ол үшін бізде 7,2-ді бөлімі 8-ге келтетіндей алайық. Ол үшін 7 қосылған 2-1 деп аламыз. 7 қосылған 2-1 деп алдық. Енді 2-1-ді біз алымында бөлімінде 4-ке көбейтеміз. Сонда 2-ні 4-ке көбейтетін болсақ, бізде 8 болады. Сонда 7 бүтін бөлімінде 2-ні 4-ке көбейтсек 8 болады. 1-ді 4-ке көбейтсек 4 болады. Оны біз жай бөлшекке айналдырайық. Сонда бізде 7 көбейтілген 8 қосылған 4 бөлімінде 8 болады. 7-ні 8-ге көбейтетін болсақ 56 болады. 56-ға 4 қосатын болсақ 60 болады. Сонда 60 бөлімінде 8 болады. Бізде 8-1 бөліктен 60 бөлік ала аламыз. Себебі бізде 8-1 килограммнан 60 пакет бөлікке бөлімізге болады. Себебі оның алымында бізде 60 тұр. Алымында 1 тұр. Осындайдан біз 60-ын ала аламыз деген сөз. 433 есепте егер телеграф бағандарының бір-бірінен ара қашықтығы 20-1 километр болса, 9,2-1 километр қашықтыққа неше телеграф бағаны қағылады дейді. Бұны да дәл алдыңғыдай есептейміз. Ол үшін біз 9,2-1-ді бөлімі 20-ға келетіндей қылып аламыз. Ол үшін 9 қосылған 2 дейміз де. 2-1-ді бізде 2-ні көбейтеміз 10-ға дейміз, алымында 10-ға көбейтеміз. Осы кезде 9,20-дан 10 деген мәнді аламыз. Енді оны жай бөлшекке айналдырамыз. Сонда 20 көбейтілген 9 қосылған 10 бөлімінде 20 болады. Одан кейін 20-ны 9-ға көбейтетін болсақ 180 болады. 180-ге 10 қоссақ 190 болады. 190 бөлімінде 20 деген мәнді аламыз. Енді қарасақ, бізде алымында 190 тұр. Бір баған мен екінші бағанның ара қашықтығы 20-1 болатын болса, осылайша әрбір 20-1 километр сайын бізде бағандар қағылған. Бірақ бізде мына жерде 190 деп әрбір келесі бағанды есептедік. Бірақ бізде бастапқы өз алдына тұратын баған бар. Осы бағанды қоса есептегенде бізде 190-ға қосамыз 1-ді, сонда 191 болады. Демек бізде 191 баған қағылады деген сөз.